Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Мен Ғалымова Әсем Дүйсенғали қызы, медицинадағы IT кафедрасының оқытушысымын. Мен сіздерге Microsoft Word мәтіндік редакторында көп деңгейлі мазмұн қою, жаңартылған бет қою, колон титул қою, және Word программасында арифметикалық есептеулер жүргізу, және де функция көмегімен есептеулер жүргізуді ұсынамын. Бірінші, инъекция құжатын ашасыздар, мәтінді құжатты ашасыздар. Бұл құжатта біз көп деңгейлі мазмұн қою, колон титул қою, үшінші жаңартылған бет қоюды көрсетемін. Ол үшін осы текстті көрсетілген барлық тақырып және тақырыпшаларды белгілеп шығамыз. Мысалы, инъекция бір тақырыбын белгілейсіз, инъекция тақырыбын белгілейсіз. Жоғарғы мәзірден ссылки добавить текст. Бірінші уровеньді береміз. Деңгейлерін беріп шығамыз. Инъекция 1 және инъекция 2 тақырыбына бірде екінші деңгейді береміз. Ол үшін клавиатурадан Ctrl батырмасын басып жібермей тұрып, екеуін бірге белгілеп алып, добавить текст, уровень 2-ні береміз. Тура осы сияқты. Инъекция 1 және инъекция 2 тақырыптарында, мұнда бірнеше тақырыпшалар берілген, өздеріңіз көріп тұрғандай. Внутрикожная инъекция деп тұр міне. Барлық тақырыптарды клавиатурадан Ctrl пернесін басып тұрып, жібермей, түгел белгілеп, ерекшелеп шығамыз. Болғаннан кейін клавиатурада Ctrl пернесін жіберіп, добавить текст. Үшінші уровеньді береміз. Үшінші деңгейді берілген. Міне, инъекция, яғни бірінші тақырыпқа бірінші уровень. Инъекцияның астындағы инъекция 1 және инъекция 2-ге екінші деңгейді. Және инъекция 1 мен инъекция 2-нің астындағы бірінші тақырыптарға үшінші деңгейді беріп шықтық. Әрі қарай, нәтиже шығатын жерге курсорды орналастырамыз. Мен, мысалы, сіз көп деңгейлі мазмұнды текстің басына немесе соңына орналастыра аласыз. Мен қазір ең бірінші бетке орналастыратын боламын. Курсорды орналастырамыз. Так, жоғарғы мәзірден оглавление, автособираемый оглавление басамыз. Сізде мынандай көп деңгейлі мазмұн пайда болады. Ары қарай. Мысалы, бізді инъекция бірінші бетте орналасқан, қазір оны екінші бетке орналастырамын. Так, бізде екінші бетке орналастырған, ал мұнда мазмұнда бізде бір деп тұр. Енді мазмұнды жаңартамыз. Ол үшін мазмұнды ерекшелейміз. Жоғарғы мәзірден обновить целиком. Бізде мынандай сұхбат терезесі пайда болады. Обновление, оглавление. Осы жерде обновить целиком командасының алдына флажокты орналастырып, окей, пернесін басамыз. Міне, бізде мазмұн жаңартылды. Яғни инъекция тақырыпша бізде екінші бетте орналастырғандығын. Міне, көрсетіп тұр. Ары қарай. Екінші, бізге жоғарғы деңгейлі колон титул қою керек. Ол үшін вставка. Так, верхний колон титул. Пустой три столбца формасын таңдайсыз. Бірінші яшыққа, мысалы, бірінші яшыққа уақыт бен күнді қояйық бүгінгі. Дата и время батырмасын басамыз. Бізде мынандай дата и время сұхбат терезесі пайда болды. Өзіңіз қалаған форматты таңдап аласыз. Және обновлять автоматический командасының алдында флажок тұрғандығына көз жеткізу керек. Окей, батырмасын басамыз. Әрі қарай, екінші яшыққа тақырыпты жазамыз мысалы. Тақырыпты жазамыз. Үшінші яшыққа жаңартылған бет қоямыз. Ол үшін работа с колон титулами, конструктор, не вставка, экспресс блоки командасын орындаймыз. Пайда болған мәзірден поле командасын таңдап, бізде поле деген бізде мынандай сұхбат терезесі пайда болады. Осы жерде поля, пейдж өрісін таңдаймыз. Пейдж деп тұр ағылшын тілінде. Ары қарай форматын таңдаймыз қалауымыз бойынша, және де сохранить формат при обновлении командасының алдында
галочка тұрғандығына көз жеткізу керек. Окей, көрінесін басамыз міне. Бірінші бет деп жазуға болады. Закрыт окно калантитулов. Енді нәтижесін көрінесін міне. Екінші бет көріп тұрғандай. Және міне үшінші бет. Беттеріміз жаңартылып тұр. Көрдіңіздер е? Енді бағанаға көп денгелі мазмұндың нәтижесін көру үшін контрол пернесін басып, мысалы, инъекция екі тақырыбын шертейік. Бізде мұны автоматты түрде инъекция екінші тақырыпты ашылды тақырыпшасы. Міне, осымен біздің бірінші тапсырмамыз аяқталды инъекция құжатындағы. Ары қарай, Microsoft Word программасында арифметикалық есептеулер жүргізу және функциямен есептеулер жүргізуді көрсетемін. Бірінші, кестеде көріп тұрғандарыңыздай арифметикалық есептеулер жүргізіп тұр. Кесте, бізде кес келген кесте бағандар мен жолдардан тұрады. Кестенің бағандары латын әріптермен белгіленеді, ал жолдары сандармен белгіленеді. Кестенің бағандары мен жолдарынан пайда болған тік төртбұрышты біз ұяшық деп айтамыз. Ұяшыққа біз мәтін, сан және формула енгізе аламыз. Формула енгізу үшін міндетті түрде теңдік белгісі орналасу керек. Егер де теңдік белгісінсіз кез келген формула бұл сан болып есептелінеді. Енді қарап тұрсаңыздар, мен өздеріңіз көріп отырғандай, мына жерде шама 1 деп тұр. Шама 1 ұяшығы бізде А1. Өйткені мынау бізде И, Б, С, Д, И деп аталады. А1 бағана, яғни А1 келесі, А2, А3, А4, А5 және А6 деп белгіленеді. Келесі баған, екінші баған, мысалы Б1, Б2, Б3, Б4, Б5 және Б6. Ары қарай тура осы сияқты тәртіппен жалғаса береді. Енді, балалар, нәтиже шығатын ұяшықты ең алдымен белгілейміз. Мысалы, бізде мына ұяшыққа нәтиже шығу керек. Яғни, мына баған тапсырма бойынша қосындының квадрат түбірін 101 дәлдікпен есепте деп тұр. Естеміз ол үшін, нәтиже шығатын ұяшықты ерекшелейсіздер. Жоғарғы мәзірде бізде работа с таблицами деген мәзір пайда болды. Міне, көріп тұрсыздар, е? Егер де курсорды мына мәтіннің жанына орналастырсақ, бізде ол мәзір жоғалып кетеді. Орналастырамыз курсорды, кестенің ішінде нәтиже қай жерде шығу керек, сол жерге орналастырасыз. Работа с таблицами мәзірі пайда болады. Осы жерде макет, данные, fx командасын орындайсыз. Бізде мынандай формула сұхбат терезесі пайда болды. Көрдіңіздер ма? Теңдік белгісін қалдырамыз міндетті түрде. Формула жазу үшін ең бірінші теңдік белгісін жазуымыз керек. Ары қарай латын әріптермен бағанағы 15 және 23 қосылған деп жазуымыз керек. Ол үшін 15 саны орналасқан ұяшықтың адресі бізде A1. Қосылған 23 саны орналасқан ұяшықтың адресі бізде B2, B2, I, A2 және B2 деп жазамыз. Жақшаны жабамыз, квадрат түбірін есепте деп бір. Квадрат түбірі, яғни дәрежелі белгісін орналастырамыз. Клавиатурадан shift пернесін басып тұрып, жақшаны ашамыз, 1 бөлген 2 деп жазамыз. Яғни 101 дәлдікпен де формат числа өрісінде біз бұл сан формуланың форматын көрсетеміз. 101 дәлдікпен деген бізде түрден кейін 2 0 осылай қалдырамыз. Окей, пернесін басамыз. Так. 101 дәлдікпен A2. Окей, міне. Ары қарай. Жақшаны ашамыз. A3 қосылған B3 жақшаны жабамын. Дәрежелі белгісі 1 бөлінген 2 жақшаны жабамыз. Формат числа 101 дәлдікпен. Окей, пернесін басамыз. Тура осында тәртіппен соңына дейін жалғастыратын боламыз. Жақшы теңдік белгісін қалдырамын. Жақшаны ашамыз. A4 қосылған B4 жақшаны жабамыз. Дәрежелі белгісі 1 бөлінген 2 жақшаны жабамыз. Формат числа 101 дәлдікпен. Окей, пернесін басамыз. Әрі қарай. Так, E5
қосылған би 5 жақшаны жабамыз. Дәрежелі белгісі 1 бөлінген 2 жақшаны жабамыз. Формат числа 101 дәлдікпен. Тура осы сияқты келесі соңғы жолды, 6-шы жолды жазамын формуланы. Жақшаны ашамын E6 қосылған B6 жақшаны жабамын. Дәрежелі белгісін орналастырып 1 бөлінген 2 деп жазамыз. Ары қарай формат числа 101 дәлдікпен. Келесі бағанда көбейтіндінің куб түбірін 1000-нан бір дәлдікпен есепте деп тұр. Так, нәтиже шығатын жерді ерекшелейміз ұяшықты. Нәтиже шығатын ұяшықты ерекшелейміз. Яғни жақшан ашып 15 көбейтілген 23, яғни куб түбірден шығар деп тұр. Жақшан ашамыз. Так, A2 көбейтілген B2 жақшан жабамын. Дәрежелі белгісі 1/3 дейді. 1/3 деп жазды. Неге? Себебі куб түбірімен есепте деп тұр. 1000-нан бір дәлдікпен үтірден кейін 3 0. Яғни үтірден кейін тағы бір 0 қосамыз. Окей, клавиатурадан. Келесі тура осындай тәртіппен жалғастырамын. Жақшаны ашамын. Так, A4 көбейтілген B4 жақшаны жабамын. Дәрежелі белгісі 1/3 дейміз. Формат числа 1000-нан бір дәлдікпен үтірден кейін 3 0. Орналастырамыз. Келесі жолда FX. Так, жақшаны ашамыз. A4 көбейтілген B4 жақшаны жабамыз. Дәрежелі белгісі 1/3 жақшаны жабамыз. Формат числа 1000-нан бір дәлдікпен үтірден кейін 3 0 орналастырамын. Ары қарай FX тағы да формуланы басамыз. Жақшаны ашып, так, A5 көбейтілген B5 жақшаны жабамын. Так, дәрежелі белгісі 1/3. Так, формат числа 1000-нан бір дәлдікпен. Келесі FX жақшаны ашамыз. A6 көбейтілген B6 жақшаны жабамыз. Дәрежелі белгісі 1/3 жақшаны жабамыз. 1000-нан бір дәлдікпен формат числа. Келесі бөліндінің келесі бағанда бөліндінің квадрат түбірі 10000-нан бір дәлдікпен есепте деп тұр. Яғни сандарды бөліп квадрат түбірден шығару керек. Ол үшін нәтиже шығатын жерді тағы да ерекшелейміз. Жоғарғы мәзірден работа с таблицами, макет, данные и фикс. Міне, формула сұхбат терезесі пайда болды. Ары қарай формуланы енгіземіз. Бөліндінің квадрат түбірі дейді. Яғни A2 бөлінген B2 деп жазамын. Дәрежелі белгісін орналастырып 1/2 дейміз. Формат числа 10000-нан бір дәлдікпен дейді. Яғни үтірден кейін 4 0 болу керек. Міне. Келесі осындай тәртіппен жалғастырасыздар. Жақшаны ашамыз. Так, A3 бөлінген B3 жақшаны жабамыз. 1/2 формат числа 10000-нан бір дәлдікпен. Келесі. Так, A4 бөлінген B4 жақшаны жабамыз. Дәрежелі белгісі 1/2 формат числа 10000-нан бір дәлдікпен. Келесі. Жақшаны ашамыз. A5 бөлінген B5 ұяшығы. Так. Квадрат түбірден шығар дейді. Формат числа 10000-нан бір дәлдікпен. Келесі. Соңғы жолда. Яғни 26-ны 35-ге бөліп, түбірдің астынан шығару керек. Так, A6 бөлінген B6 жақшаны жабамыз. 1/2 дейміз. Формат числа 10000-нан бір дәлдікпен. Міне. Бірінші кестені біз осымен аяқтадық. Арифметикалық есептеулер жүргізу, яғни формула арқылы біз қарапайым есептеулер жүргізуді аяқтадық. Енді келесі Word функциясына ендірілген бірнеше функциялар бар екен. Өздеріңіз көріп тұрғанда міне count, яғни мына жолдағы дейміз, қатардағы дейміз, немесе бағандағы дейміз сандардың санын есептейтін функция. Сам дегеніміз
қатардағы сандардың, бағандағы сандардың қосындысын есептейді. Барлық сандардың, average дегеніміз барлық сандардың орташа мәні, яғни барлығының қосындысын сандардың сандар санынан бөлгенге тең. Келесі мин функциясы арқылы қатардағы сандардың кішісін табуға болады. Макс функциясы арқылы қатарда орналасқан сандардың үлкенін табуға болады. Келесі product функциясы арқылы қатардағы сандардың көбейтіндісін есептейміз. Ал мод функциясы арқылы бағандағы сандардың санын бөлгендегі қалдық бөлігі. Яғни мына жерде шама шарт бойынша 3-ші санды 5-ші санға бөлгендегі қалдығын есепте деп тұр. Яғни сандарды x-ті y-ге бөлгендегі қалдықты табады жалпы мод функциясы. Енді келесі мына i, b, мына b бағаны тағы айта кетейін, c, d бағаны. Енді мына b бағаны бойынша сандардың санын табамыз. Ол үшін кестедегі, мына кестедегі нәтиже шығатын яшықты курсорды орналастырамыз яшықта. Бізде работа с таблицами, макет, fx сұхбат терезесін шақырамыз. Теңдік белгісін қалдырамыз, өшірмейміз. Төменгі жағында міне көріп тұрсыздар, вставит функция өрісінде міне жақта үш бұрышты басып, өзімізге қажетті функцияны таңдап аласыз. Count функциясы. Мысалы, бізде 24 саны тұрған яшықтың адресі b1. Нүктелі тұр B2, нүктелі тұр B3, нүктелі тұр B4, нүктелі тұр B5, нүктелі тұр және B6 нүктелі тұр қойып орналастырамыз. Яғни бағандағы яшықтар бір-бірмен нүктелі тұр арқылы ажыратылады. Окей пернесін басамыз. Міне 6. Көрдіңіздер ме? 6 саны шықты. Яғни сандар саны 6-ға тең екен. Келесі сам деп тұр. Сам дегеніміз барлығын қосындысы. Теңдік белгісін қалдырамыз. Теңдікке дейінгі ақпараттарды өшіреміз. Вставит функцию және сам функциясын таңдап алып. Так, B1 қос нүкте B6 деп жазуға болады. B1 қос нүкте B6 деп жазуға болады. B6. Бағанан көзіңіздеріңіз көріп отырсыздар, мысалы count функциясын есептегенде мен нүктелі тұр арқылы барлығын жазып шыққан болатынмын. Ал қазір қысқартылған түрде жазып отырмын. Яғни V1, B1 нүктелі қос нүкте арқылы B6 деп, яғни осы аралықтағы сандардың қосындысын тап деп, қысқаша түрде осылай жазуға болады екен. Окей, міне 152-ге дейін болды. B бағаны бойынша сандардың қосындысы 152-ге дейін. Келесі average деп тұр. Сандардың орташа мәнін есептейміз. Теңдік белгісін қалдырамыз. Average функциясын таңдаймыз. B1 қос нүкте B6, яғни функция және функцияның аргументі қос нүкте арқылы көрсетіледі таңба арқылы. Яғни бұл бірден V6-ға дейінгі сандардың орташа мәнін есептеп берді міне 25,33-ке тең екен. Яғни 152-ні 6-ға бөлгендегі 25,33-ке тең. Келесі B бағаны осы бойынша кіші санды есепте дейді. Теңдік белгісін өшіріп, дейінгі ақпараттарды өшіріп, минимум функциясын тауып B1 қос нүкте B6 пернесін басамыз. Окей, келесі, яғни бағандағы сандардың үлкенін табу керек. Ол үшін максимум функциясын орналастырамыз да B1 және B6 деп жазамыз. Қос нүктені қойып, келесі product функциясы арқылы бағандағы сандардың көбейтіндісін есептейміз. Product B1 қос нүкте B6. Окей. Келесі мод дейді. Мод дегеніміз бағана айттым сіздерге. Сандардың қалдығы. Бөлгендегі қалдық. Яғни B3 нүктелі өтір B5 деп жазамын. Неге нүктелі тұр қойдым балалар? Себебі тек қана бізге 2 сан. Шарп бойынша 2 санды, яғни 3-ші санды 5-ші санға бөлгендегі қалдығын есептеу керек. Сондықтан нүктелі тұр қоямыз. Егер де 3-ші және 5-ші яшықтың арасындағы сандардың қалдығын тап десе, онда қос нүкте қоясыздар. Түсінікті ме? Окей, пернесін басамыз. Ары қарай. Келесі С бағаны бойынша жалғастырамыз. Тура осы сияқты тәртіппен, жоғарыдағы тәртіппен. Так, fx. Так, вставит функцию count дейміз. Бізде уже мына жерде S1 қос нүкте S6, өйткені біз S қос нүкте
6 дейміз. Окей, пернесін басамыз. Сандар саны си бағаны бойынша 6-ға тең. Келесі қосындысын есептейміз. Қосындысын есептеу үшін қажетті функцияны таңдаймыз. Сам, С1 қос нүкте және С6 дейміз. Окей, пернесін басамыз. 163-ке тең екен. Си бағаны бойынша барлық сандардың қосындысы 163-ке тең. Келесі average. Average дегеніміз сандардың орташа мәні. Average C1 қос нүкте. C6. Окей. 27,17-ге тең болды бізде. Барлығын қосындысын сандар санына бөлгенге тең дейміз. Келесі кіші санды тап дейді. С бағаны бойынша кіші сан. Кіші сан бізде мин. Так, С1 қос нүкте, С6. Окей. Келесі. Си бағаны бойынша үлкен санды тап дейді. Ол үшін вставит функция өрісінден қажетті макс функциясын таңдаймыз. Аргументі С1 қос нүкте, С6 деп жазамыз. Ары қарай product. Product бізде көбейтіндісі. Барлық сандардың көбейтіндісі. Так, С1, қос нүкте және С6. Келесі, тура осындай тәртіппен ары қарай жалғастырамыз. Так, мод функциясын орналастырамыз. Мод С1, нүктелі С3, нүктелі отыр және С5. Яғни, 5-ші санды, 3-ші санды, 5-ші санға бөлгендегі қалдығын есептейміз. Келесі, соңғы баған. Д бағаны бойынша жоғарғыдағы тәртіппен жалғастырамыз. Так, бірінші Д бағаны бойынша сандардың санын тап дейді. Яғни count функциясын таңдаймыз. Д1 Д1 қос нүкте Д6. Окей, пернесін басамыз. Келесі. Так. Қажетті функцияны енгіземіз. Сам. Так, Д1 қос нүкте Д6. Окей, пернесін басамыз. Так, нәтижесі 164-ке тең болды. Келесі average. Average дегеніміз сандардың бағандағы қатардағы сандардың орташа мәнін есептейді. Яғни Д1 қос нүкте Д6. Ары қарай. Так, ары қарай қатардағы сандардың ең кішісін есептеу керек. Ол үшін мин функциясын енгіземіз. Д1 және Д6 деп жазамыз. Келесі үлкен санды табу. Қатардағы үлкен санды табу деп. Яғни вставит функцию және макс функциясын енгізіп. Д1, Д6 яшықтарының интервалын жазамыз. Қажетті яшықтарының интервалын. Келесі. Так, product функциясы. Яғни product функциясы арқылы біз қатардағы сандардың көбейтіндісін есептейміз. Барлық сандардың көбейтіндісін есептейміз. Келесі мод функциясы арқылы x-ті y-ге бөлгендегі қалдығы. Яғни D3 нүктелі отыр D5. Шарт бойынша 3-ші санды 5-ші санға бөлгендегі қалдығын тап деп міне. Осы менен мәтіндік редакторына енгізілген функциялар көмегімен есептеулерді аяқтадық. Тыңдағандарыңызға көп рахмет.